маған жетінші тақырып түсті. Бұл тақырыпта біз осы бірнеше шайықтардың секіріп жүргенін көрсететін программа қарастырамыз. Біз 15-ші разделде осыған ұқсас бір программа қарастырып едік. Ол жерде бір ғана шарик секіріп үйренеді. Енді біз осы екі батын қосып, плюс қосқан кезде тағы да бір шарик қосылатын программа жасау керекпіз. Және минус басқан кезде азаятындай қылып. 15-ші разделде бір шарик істедік, енді бірнеше шарик болу керек, оны қалай істейміз. Ол үшін paint-нің getChildren методы арқылы return жасап, observable list node қолданамыз. Ол list node-тың path типі болсын. Бұл list изначально өзі пустой болып тұрады да. Сосын біз новый қосқан кезде оны сол листтің ең соңғы элементі қылып қоса береміз. Одан жеткенде де дәл солай, сол ең соңғы элементінен бастап одан жетіп отыра береміз шарикті. Каждый шариктің өзінің x, y координаталары бар. Өзінің түсі болады. Ол түсі рандом метод арқылы өзіне каждый шарикке рандомный түс беріліп отырады. Және каждый шариктің өзінің бағыты болады. Ол бағыты сол жақтан төмен оң жаққа қарай қозғалып отырады каждый шарик. Және ол шарикті создавать ету үшін біз bool деген класты қолданамыз. Ол осы shape-тің circle атты классының экстеншн жасалған. Және де multiple bool pane, ол осы pane-нан экстеншн жасалған. Бұл класта бізде play, pause атты методтар бар. Increase speed, decrease speed. Бұлар сол скорости үлкейту және кішірейтуге болады. Ол үшін бізде scroll bar бар. Және movable методы. Содан кейін multiple points бол. Ол application-нан extension жасалған. Button жасалған плюс және subtract минус. Hbox қолданылған. Сол hbox-тың getChildren арқылы сол екі button қосылған. Олар ортасында орналасқан позициясы. Бізде add методы сол шарикті қосады. Және сөйтіп панельге шығарады қазір шарикті. Ал саптырап кейінше оны ең соң удалить отырады. Методтың ең соң элементін удалить отырады. Және set on mouse press мышкамен басып отырғанда бізде анимация тоқтайды. Және мышканы жіберген кезде ол анимация жалғасады. Және бізде scroll бар. Ол speed. Скорости үлкейтуге де және кішірейтуге де болады. Не, add методы, subtract методы. Бұл сол шариктің қозғалуына байланысты. Мынау сол шариктердің корректно жұмыс жасап отыруына байланысты метод. Енді кодты қарайық. Не, шарик сол жақ жоғарыдан оң жақ төменге қарай қозғалады. Бізде button плюс минус, мен жаңа айтқандай, ең соңғы шарик удалить етіп отырады. Міне scroll бар, олардың speed-ін үлкейтуге және төмендетуге болады. Мышканы егер басатын болсам, онда ол тоқтайды. Жіберген кезде қайтадан жалғаса береді.